Сәлем арна көрермендері, қазақша тілді арнаның дамуына үлес қосып тіркеле кетіңіздер. Қоғам белсендісі Бекболат Тілеуханның келіні болған Тоғжан Қожалы күйеуіне тоқал алып беруге дайын болғанын айтты деп хабарлайды Экспресс.ка. Егер ол өзінің екінші әйел екенін, отбасылық өмірдің мәнін түсінетін жан болса, оны тоқал ретінде қабылдауға дайын болдым. Тіпті онымен бірге құрбы болуға, балаларды бірге тәрбиелеуге әзір едім. Тек менімен бәсекелес болатын тоқал қажет емес, дейді Тоғжан Қожалы Динара Сәтжанға берген сұхбатында. Оның бұлай шешім қабылдауына өзінің бала туа алмайтыны себеп болған. Мейрам Тілеухан мен Тоғжан Қожалы арасы 11 жас, яғни қоғам белсендісі бұрынғы күйеуінен үлкен болған. Қазір Тоғжан 50 жаста. Ол 38 жасында Тілеухановтар әулетіне күйеуге шығып, бір қызды дүниеге әкелген. Күйеуі отбасында жалғыз ұл болғандықтан ұрпақ жалғастыратын ұл баланы қалаған. Тоқал ақылды болса, тату-тәтті тұра алар едік. Мен өз жүрегімді ашуға дайын болдым. Күйеуімді әлі де жақсы көремін. Егер мен бала туа алмасам, ол ұлды болуға қақысы бар деп ойладым. Сондықтан өзімнің жеке эгоизмді сырып қойдым, дейді Қожалы. Жақында Бекболат Тілеуханның немере інісі Мейрам Тілеухан ресейлік София Кляйнмен көңіл жарастырған. 25 жастағы Софияның әкесі неміс, шешесі қазақ. Тұрмысқа шыққан соң Тілеухан тегін алған. Екеуінің жолы 19 қыркүйекте екіге айырылған. София Кляйн Мейрам Тілеуханға жалғыз әйелің болуым керек деп талап қойып, ажырасуын сұраған.